Басқұдық ауылының тұрғындары жол бойындағы заңсыз құрылыстарға қарсы. Күре жолдың бойында тізілген коммерциялық нысандардың кесірінен ауылішілік жолдардың құрылысы басталмай отыр. Сондай-ақ ауылдықтар елді мекенінің кіре берісінен бастап Ақшұқыр бағытына шығатын асфальтты күтіп жүргеніне 15 жыл болған. Тұрғындардың шағымы туралы келесі бейне материалда. Басқұдық ауылындағы осы күре жол Ақтау мен Маңғыстау ауылын байланыстыратын басты көпір. Бүгінде жол бойында кәсіпкерлік нысандар күн санап көбейіп отыр. Тұрғындар жолдың дәл жанында құрылысы басталған тағы бір коммерциялық ғимаратты заңсыз деп есептейді. Жолдың бойы кілегістройка коммерческий. Соның линияға қарасаңыз, мынау арзағы арғы бетінде, бергі бетінде артық шығып жатыр. Бірақ мына жерде тұрма көміліп жатыр. Соны көміп тастамадым мен. Су кете алмайды ертең мынаға бір апта жауын жауса, жаңбыр жауса су кете алмайды. Ана тығылып қалады да мына жақтан уже су алып кетеді мына жақтан. Яғни дәл осы кәсіпкердің бастаған құрылысының астында жолдың арғы бетіне жиналатын жауын суын бергі бетке ағызатын суағар бар. Сонымен қатар төбесінде жоғары вольтты электр бағаны тиіп тұр. Бұл бір ғана нысан. Ал осыдан 6-7 жыл бұрын тағы бір жеке кәсіпкер заңсыз дүкен салып тастаған. Мына жақта ИП Түркменбаева деген салтанат жақта солай салынды. Сол болмайды, заңсыз деді. Бірақ салынды міне. Көріп отырсаңдар мына жақта салтанаттың қасында жол салынды. Енді біз 10 жылдан бері үйімізге бара алмай жүрмін. 10 жылдан бері жол жоқ ана жерде, әлі жоқ. Жол жоқ. 10 жылдан бері жол жоқ. Сол осындай құрылыстың кесірінен жол жоқ. Мына дүкен астында газдың трубасы бар. Жоғарғы қысымды газдың трубасының үстіне дүкен салынған. Бұның сұрақ шешілмей жатыр. Енді ана мына жатқан газдың трубалары бұл деген 1 километр мына Шотан батырға шейін барады. Ауылды екі бөліп тұр. Бұның алынбағанына 15 жыл болды. Жылда айтылады, уәде беріледі. Сметалық құжат дайындалуда деп айтады, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Бір қала мен үлкен бір ауданның арасын жалғап тұрған Басқұдықтың ішінде ауылішілік асфальт мәселесі де шешілмей келеді. Оны тұрғындар 15 жылдан бері күтіп жүр. Жол мүлдем жоқ, мүлдем. Картада тұрған жол жоқ, картада тұр жол, а бірақ жоқ. Ең сол мынау тағы бастады мынадай құрылысты. Ауылдықтар шағымдарын 15 жылдан бері барлық жауапты органдарға жазған. Олар жол бойындағы заңсыз салынған дүкендер сүріліп, ауыл ішіне асфальт төселіп, жол бойында аялдамалар салынуын талап етеді. Орталық үлкен қысымды газ құбырын алмай, ол жерге жол сала алмаймыз себебі. Ал үлкен қысымды газ құбырын шығару бойынша, жоғарғы қысымды газ құбырын шығару бойынша бүгінгі күні жобалық смета құжаттарын жасақтау үшін қаражат бөлінді. Алдағы уақытта қаражат бөлініп, толық проект жобасы аяқталғаннан кейін жаңа үлкен қысымды газ құбырын ауылдың шетіне шығаруға немесе көшенің бір жағына шығару бойынша жер асты өткізу бойынша монтаж жұмыстары жүргізілетін болады. Ал жол бойында кейбір заңсыз салынған дүкендердің құрылысына қатысты тексеріс жұмыстары басталған. Өзінің шекарасына 5 метр мен 7 метр арасында шығып кеткен бүгінгі күні жер инспекция мекемесімен айыппұл салынды. Алдағы уақытта сотқа шағымдандық бұзу бойынша жеке кәсіпкердің соттың шешіміне сәйкес шешім қабылданатын болады. Жалпы жер инспекциясы осы ауылдағы газ құбырының бойындағы 27 кәдімгі нысан мен 3 кәсіпкерлік нысанға тексеріс бастапты. Жұмазия Оразайұлы, Әметұлы, Дидар.